Жүрегін ән тербеген ұстаз, тұтас ғұмырын ұстаздыққа арнап, бүгінде бұлбұл дауысымен көрермен қуантып жүрген Күләш Китакбаева. Бүгінгі кейіпкеріміз шәкірт тәрбиелеу ісінің үздігі, сыйлы әртіс жез таңдай әнші. Ол әрі әнші, әрі ұстаз. 50 жылға жуық шәкірт тәрбиелеп, ұстаздық етсе, әрі қарай жүрек қалауымен өнер жолын таңдаған. Бүгінгі ән кешінің шымылдығы Күләш Китакбаеваның өмірбаянымен басталды. Оның нәзік болмысына осыншалықты талант пен дарындылық анасынан дарыған. 47 мектепте жұмыс істедім дедім ғой. Мектеп директор болып районда жұмыс істедім жаңа Россияда. Осында көшіп келгеннен бері мектептерде жұмыс істедім. Оқу, білім жүйесінің меңгерушісі болып. Мен өте бақытты адаммын. Осы республикалық конкурс болды ғой. Роза Бағланова атындағы ән конкурсында мен 3-ші дәрежелі дипломантпын, ақмаңдайлым деген. Қазір енді сол өлеңді айтам. Күләш Китакбаева ұжымда сыйлы әріптес, ақылшы аға буын. Қалалық зағиптар мәдениет үйінің қызметкерлері оны ұстаз ретінде үлгі тұтады. Күләш апай өмірін шәкірт тәрбиелеуге арнаған кісі. Сонымен қатар өнерді өзінің хоббиім деп қосымша алып жүрген жандардың бірі. Жалпы айтқанда, жаны өмірге жақын кісі. Қалалық мәдениет үйінде наставник үлкен хор ұжымы бар, соның бір мүшесі, әншісі, солисті деп атады ғой. Сонымен қатар зағиптар мәдениет үйінде қазына ансамбль бар. Сонда да ән айтады, сонымен қатар әжелер ансамбльдер. Әжелер ансамбльде де белсенді қызмет атқаратын кісілердің бірі. Концерттік шараға өңірімізге белгілі мәдениет саласының қызметкерлері мен кейіпкеріміздің шәкірттері ет жақындары жиналды. Эльмира Көшекбай, Азамат Сауханов, Ақтөбе телеарнасы.